Ал Алматы облысында көлік апатынан қайтыс болған Николай Бабичевтің ет жақындары іс сотқа жетпей қалады деп күдіктеніп отыр. Қара жамылған отбасының күдіктерін үдетіп отырған жайт ол тергеу сараптамасының қорытындысы. Ол жерде апатқа ұшыраған көлік сағатына 70-80 шақырым жылдамдықпен жүрді деген қорытынды ақылға сыймайды дейді марқұмның туыстары. Оның үстіне көлікті жүргізген жүргізуші бар кінәні қайтыс болған адамға ысырып отыр дейді. Жол көлік апаты болған маңда жаяу жүргінші жолы бар. Куәгерлердің сөзінше жол апатына түскен автокөлік сол жолдан өтіп, мына жерде тұрған дәл осындай жарық бағанасын қағып өткен. Қазір ол бағананың тек қана орны ғана қалған. Одан кейін автокөлік ана жердегі ағашты да қаққан, ол ағаш та жоқ. Содан кейін ғана барып автокөлік тоқтатты. Сондықтан жәбірленуші тарап бұл жерде автокөліктің жылдамдығы жоғары болған деп күдіктенеді. Экспертизам бойынша бізге скорость 70-80 деп айтты. Мы категорически против с этим. Өзі кінәлі деп айтып атыр бізге. Рульді өзі бұрған деп. Бірақ свидетельдің сөзін бойынша ол рульді не үшін бұрды? Только для того, чтобы спастись. Ал желтоқсанның 10-ші күні болған апаттың жалғыз куәгері Сергей есімді осы азамат қайтыс болған адамды кінәлі деп санамайды. Сөзінше жолаушы көлігінің алдыңғы орындығында отырған Николай көлік жүргізушімен айғайласпаған, ұрсыспаған. Жестикуляции прям из-за конфликта нет, такого не было. Мен тура көлік жүргізушінің артқы жағында отырдым. Жанымда жүргізушінің екі кішкентай баласы отырды. Автокөлікте ешқандай да айғай-шу байқамадым. Егер де кикілжің болған жағдайда мен де мән беретін едім. Осы жол көлік апатынан жамбас сүйегім сынды. Ал көлікті тізгіндеген Лимана Делихасан жолаушы орындығының алдыңғы орындығында отырған Николаймен кикілжің туындап, ол рульді бұрып жіберді деп отыр. Произошел конфликт в машине. Автокөліктің ішінде Николай екеуміз ұрсып қалдық, қол ішіндік ішіп алған, рөлді бұрып жіберді, біз бағанаға соғылдық. Ары қарай қалай болған есімде жоқ, көліктің жылдамдығы да есімде жоқ. Бірақ сараптама қорытындысына сәйкес сағатына 70-80 жылдамдық деп көрсетілген. Ал Николайдың жақындары оның сол күні ішімдік ішкенін жасырмайды, себебі бір күн бұрын ғана ол 34 жасқа толыпты. Артында екі кішкентайы қалған марқұмның жақындары тергеу бұрмаланбай, іс сотқа жетсе деп тілеп отыр. Бұл жол көлік оқиғасы Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі, яғни абайсыздан адам өліміне соқтырған жол қозғалысы ережесі бұзушылығы бойынша Талдықорған қаласының полиция бөлімінде тергелуде. Көлік апатынан қайтыс болған Николайдың анасының сөзінше оқиға болған маңда бейнебақылау камерасы болса да іске алынбапты. Самал Қабышева, Қанат Өмірәлинов, Информбюро, Алматы облысы.